кек сақтайтын құстар олар. Бұны бір түртіп қалсаңыз, бір қатты не қойып қалсаңыз, бұл ұмытпайды соны. Соның үшін бұны мәпелеу керек та қатты андай. Былай айтып берейін, енді мен әкеміз марқұм екеуміз аңға шықтық. Әкемнің қазір Ақбалақ дейтін құс үйде отыр қазір. Ол осы бізде енді өзіміз есебім бойынша 31-ге келді деп есептеп отырмыз. Ол Ақбалақ қазір үйде отыр. Сол әкеммен аңға шықтым. Сол қардың күні жолдың бойында бір түлкі кетіп барады да, түлкіге жіберді. Сол түлкіге барып түсті да, түсе алғанда түлкі талға кіріп кетті, ала алмай. Соң әкем марқұм маған ана құсты барып алып кеш деп биялайын берді. Мен ол кезде енді құстың қасында үйреніп әкемнен көрген кездерім. Қар қалың, омбылап, әрез өзім барғам ентігіп. Құс өзіме қарай ұшып келеді екен де, шошығаннан биялай, қолымда биялай дейді міне. Сонымен кеудесінен итеріп қалдым да ұрып. Сол қазір осы уақытқа дейін ұмытпайды ғой міне. 2013-те ма сол кездерде? 2013-те. Иә, сол енді қазір 24 міне 11 жыл болды уже. Әлі ұмытпайтын. Қыр көрсетеді, ұшқан кезде міне осы ернімді жыртты міне.